Сіздермен бірге кезекті балақай жобасы бүгін бізде қонақта Мырзағали. Мырзағали, уағалейкум ассалам. Қош келдің Мырзағали. Рахмет. Керемет Мырзағалиді қараңыздаршы. Тақиялы періште болып тұр. Мырзағали, сенің киіміңе қарап өте қатты қуанып тұрмын. Мектепте сендер осылай жүресіңдер ма сонда? Иә, жұма күні осындай ұлттық киім киеміз. Әр жұма күні барлық балалар ұлттық киім кестіре. Иә. Қай мектепте оқисың? Мен Шәкәрім атындағы 5-ші гимназияда оқимын, 4-ші Б. 4-ші Б сыныбында оқисың. Сабақ қалай? Жақсы. Осы 90-да 5-ке бітемін. Ой, тамаша. Ең жақсы көретін сабағың, яғни пәнің қандай? Ол математика мен қазақ тілі және де жаратылыстану. Жаратылыстану, иә? Иә. Енді біздің кітапханамызға оқырмансың, иә? Яғни кітапханамызға тұрақты келіп тұрасың. Қай уақыттан бері келесің? Мен қашан енді? Мөлшері 2 жыл бұрын, 1 жыл бұрын немесе? Мен 3 жыл бұрын мына жерге келіп отырдым. Және де мен осы кітапханада робототехникаға қатысам. Біздің мұғалімімізді аты Люба. Люба мұғалім, яғни сіздерді үйретеді әртүрлі робототехникаға үйретеді. Біз ана жерде көптеген роботтарды істейміз. Мысалы, захват, например, робука осындай жүретін. Иә, жүретін. Яғни қанша роботтарды барлығын өздерің құрап, өздерің жасайсыңдар барлығын, иә? Бізде солай ғой, тамаша. Одан басқа қандай кітаптар оқисың? Осы кітапханаға мен келгенде мен өте көп кітап оқыдым. Мысалы, Абай Құнабаев туралы Шәкәрім атындағы Құдайберді, ой, Шәкәрім атамыз туралы. Бір білесің ба, бір өлең немесе бір тақпағын? Иә, ғылым таппай мақтан ба. Айта қойшы сонда, бір шумағын, иә? Айта бер, айта бер. Ғылым таппай мақтан ба, оның таппай баптан ба, құмарларын шаттан ба, ойна босқа көлуге, бес нәрседен асық бол, бес нәрседен қашық бол, адам болам десеңіз, тілеуіңіз өмірің алдында. Тамаша, қандай керемет. Сыныпта қанша баласыңдар? Сыныпта бізде 28 бала. 28 бала. Неше қыз? Бізде 14 қыз, 13 ұл. 14 қыз, 13 ұл. Екен осының 28 ұлы ма? Ой, біз 14 ұлымыз. Қыздар санамаймыз, е? Қыздар санамаймыз, е? Жоқ, қыздар 14, ұлдар 14. Дұрыс болды ғой менде? А, енді дұрыс болды. Біреуін есептемейді екенсің, бір досыңның шоты ренжісіп маған сияқтысың. А, жоқ, бізде жаңа бала келді, ол туралы ұмытып кеттім. Сыныпқа жаңа бала келді, яғни, сонымен 28-сіздер. Үйде неше баласың? Үйде біз 4 баламыз, мен үйдің үлкенімін, мен анама көмектесемін. Ой, тамаша. Енді жаңа өзің қызығушылығың мысалы ерекше екен, робототехникаларға жалпы қызығушылығың жақсы ғой, иә? Одан басқа да қандай нәрсеге ұнайды, немесе бос уақытында не істейсің? Мен бос уақытында анама көмектесем, мына жерге робототехникаға келем бос уақыт болғанда. Тағы да спортқа деген көзқарасын жалпы көңілің қалай? Иә, боксқа қатысам. Әке сияқты бокс болғым келеді. Кім сияқты? Әке сияқты. Әкең, яғни папаң спортсмен, иә? Иә. Боксер болған, иә? Әкеңнің онда өзіңе жолыңды берсін. Жалпы біздің спорт әлеміндегі үлкен ағаларымыздың, батырларымыздың саған жолын берсін. Мырзағали, келгеніңе, көңіл бөліп, уақыт бөліп келгеніңе көп рахмет. Біздің кітапханаға ылғи үнемі келіп тұр. Тек жақсылық тілеймін.